Қалалық әкімдікте Оңтүстік Қазақстан облысы әкімінің халыққа есеп беру кездесуін онлайн түрде қала халқы мен барлық бөлім басшылары, ауылдық округтер әкімдері көріп тыңдады. Облыс әкімі өз есебін Түрксой шарасынан бастады. 2017 Түрксой тұрақты кеңесінің 34-ші отырысында Түркістан түркі әлемінің 2017 жылғы мәдени астанасы атанды. Бұл ретте ер түріктің бесігі Түркістанның мұндай сенімге ие болуы еліміз үшін, оның ішінде оңтүстік өңірі үшін зор мақтаныш екенін айтты. Түркі дүниесі халықтарының ортақ өткені мен мәдениеті және түркі тілдес мемлекеттердің басын біріктірер туыс бетті. Түрксой халықаралық ұйымының мәртебелі жылы ортақ құндылықтарымызды ұлықтауда үлкен рөл атқарады. Облысымызда өткен жылы өнеркәсіп саласында 858-де 5 миллиард теңгенің өнімі өндіріліп, есепті кезеңмен салыстырғанда 69-да 5 миллиард теңгеге немесе 2,1%-ға өсті. Өңдеу өнеркәсіп өндірісінің өсімі өткен жылмен салыстырғанда бірқатар салаларда артып отыр. Индустрияландыру картасы аясында 36-да 4 миллиард теңгеге 1000-ға жуық жұмыс орнын құрайтын 18 жоба іске қосылды. Бұл жобалар өте маңызды жобалар. Бір жағынан облысымыздың өнеркәсібін дамытса, екінші жағынан жаңа жұмыс орындары ашылып, облысымыздың экономикасын дамытуға үлкен үлес қосып отыр. Бұл заводтар, бұл фабрикалар, жаңа ашылып жатқан өндіріс орындары. Сондықтан да осылардың әрқайсысының біздің облысымыздың экономикасы үшін, халық үшін маңызы ерекше. Болашақта да осындай завод, фабрикаларды аша беруді жалғастыратын боламыз. Қазіргі таңда облысымыздағы 11 индустриалды аймақтың 9-ы толыққанды жұмысқа көшті. Бүгінде аймақтарда іске асырылатын жобалар саны 78-ге жетіп, 35-те 9 миллиард теңге инвестиция тартылды. Және 4000-нан астам жаңа жұмыс орны ашылды. Оның ішінде 2017 жылы 9 жоба іске қосылып, 7-де 3 миллиард теңге инвестиция тартылды. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 497 жобаға қолдау көрсетіліп, 2180 жұмыс орны құрылды. Өткен жылы оңтүстік аймақтық инвестициялық орталығы 8-де 3 миллиард теңгеге шағын және орта бизнестің 2312 жобасын қаржыландырып, 4618 жаңа жұмыс орны ашылды. Барлық аудан қалаларда кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталықтары арқылы 18400 адамға көмек көрсетілді. Сыртқы инвестиция бойынша шетелдермен 40-тан аса кездесулер ұйымдастырылып, нәтижесінде сыртқы инвестиция көлемі 94-те 6 миллиард теңге құрап, өсім 48%-ға жетті. Агроөнеркәсіп кешенін мемлекеттік қолдаудың арқасында 522-де 4 миллиард теңгенің өнімі өндіріліп, 2%-ға көбейді. Бұл көрсеткіш бойынша облысымыздың республикадағы үлесі 12-де 7%-ды құрап тұр, және өнім көлемі жағынан республикамыздағы облыстар арасында екінші орында. Егіс көлемі 29300 гектарға ұлғайып, 818 гектарға жетті. Тамшылату суғару әдісі бойынша 8100 гектар ендіріліп, жалпы көлемі 59100 гектар. Сонымен қатар облыс әкімі Жансейіт Түймебаев алдағы атқарылатын жұмыстармен де таныстырып өтті. Өнеркәсіптік кәсіпорындар әлемдегі жетекші өндірушілердің жаңа цифрлық технологиялары мен автоматтандырылған басқару жүйелерін кеңінен енгізуді жоспарлап отырмыз. Индустрияландыру картасы аясында 40 миллиард теңгеге 1500-ден астам жұмыс орнын құрайтын 20 жобаны іске асыруды жоспарлап отырмыз. Оның ішінде ірі жобаларға тоқталар болсақ, Амир-А заводы 7,5 миллиард теңгеге жылына 150 мың тонна металл өнімін шығарады. Бұл металлургия зауыты жаңа технологиямен салынып жатқан. Мұнда 100 жұмыс орнын ашу көзделуде. Сондай-ақ Green Technology Industries заводы 6 миллиард теңгеге 208 жұмыс орнын қалыптастырып, жылына 50 мың тонна полиэтилен қалдықтарын қайта өңдеп, штапельді талшықтар шығаратын болады. Бұл да жаңа бағыттағы зауыт. Сондай-ақ Азия
Трафы акционерлік қоғамы 15,9 миллиард теңгеге 220 жұмыс орнын құрап, кернеу сыныбы 110-220 киловаттық трансформатор өндіруді қолға алуда. Бұның қазір құрылысы бітуге таяу, Тассай өндірістік аймағында 20 гектар жерде салынуда. Нәтижесінде 2018 жылы өнеркәсіп өнімінің көлемі 920 миллиард теңгені құрап, өсім 2,5% деңгейіне жеткізілуі тиіс. Елбасы жолдауындағы негізгі басымдықтардың бірі бизнес ортаны түбегейлі жақсарту және кеңейту. Елбасы тапсырмасына сәйкес, өңірге тартылатын инвестиция көлемін көбейту мен жаңа жұмыс орындарын ашу негізгі мақсат. Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында жүргізілетін іс-шаралар, экономика салаларын цифрландыру, ақылды қала, цифрлы жібек жолы жобасын енгізу, инновациялық бағдарламаларға жағдай жасау. Ағымдағы жылы білім саласының құрылысына 14,4 миллиард теңге қарастырылып, 63 мектептің құрылысы жүргізіліп, 41 мектеп пайдалануға берілетін болады. Ал денсаулық сақтау саласына 9 нысанның құрылысына 4,6 миллиард теңге қарастырылып, оның ішінде 2 дәрігерлік амбулатория, 7 емхана құрылысы басталады. Маржан Бекжігітқызы, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.